мақсатсыз адамды ормансыз бұлбұл болады екен ғой. Сонда мақсатымыз айқын болсын, мақсатымызды орындайық иншалла. Мақсатымызды анық берген кім? Алла Тағала. Және соны қалай орындау керек екендігін кім үйретіп кетті бізге? Пайғамбар саласам үйретіп кетті. Енді біз осы жерге келіп, осындай жерлерден ғибратымызды алып, қараңыздар. Кабаның айналасындағы жүрген адамдар қаншау? Санап көрдіңіздер ме? Көп. Көп. Арасында ақтар бар ма? Негірлер бар ма? Қаралар? Жердің түкпір-түкпірінен не істеп жатыр олар? Келіп құлшылығын қылып жатыр. Енді осындай нәрселерді көрдіңіздер ғой енді. Енді елге барғаннан кейін ертең мынандай адамдармен кездесесіздер ғой. Ей, мен жүрегім таза. Сендер істеп жүрген күнәні мен істеп жүрген жоқпын деп айтатындар бар ғой. Соны қарасаңшы. Иә, жүрегің таза дейді. Енді қараңыз. Жердің түкпір-түкпірінен қараңыз да, анау тек қана астаналарынан емес, әлемнің түкпір-түкпірінен, ауылдарынан бір жерге жиналып, барлығы Алладан кешірім сұрап жатқан жоқ па мына жерде? Алладан жәрдем сұрап жатқан жоқ па? Барлығының жүрегі ластанып кетіп, біздің қазақтар ғана қалған ба сонда жүрегі таза? Не деген тазалық? Одан кейін айтады ғой, араб құл болма дейді ғой, барғаным бана. Умраға бара жатқандарды, нағып арабтарды байытасыңдар дейді ғой. Бірақ өздері тайландтарды байытып отыр ғой мысалы. Енді қарасаңызшы, сонда ол Қазақстаннан кетіп жатқандар ақшасын бір как будто бір арабтарға таратып жатқан сияқты сезініп жатқан шығар. Сонда қараңызда, олардың ойынша умраға қажылыққа осы араб жеріне келіп жатқандарды араб құл ақымақ деп ойлап отыр ғой енді. Сіз өзіңіз ойлаңыз да, мына жерде тек қана қазақтар жүр ма екен? Жоқтан қасып кетеді ғой, иә, мына жерде көрмейді де ғой. Енді қарасаңызшы, солардың барлығын ақымаққа шығарып жіберу ғой былайша айтқан кезде. Ал олардың ішінен неше түрлі ғалымдары, неше түрлі министрлер де жүруі мүмкін, әкімдер мысалы. Тағы да қарасаңызшы, олардың енді білмеймін, бұл жердегі адам өзін ғана дұрыс деп ойлап, қалғанның барлығына бұл не деген сөз? Әлемнің алдында ұятқа қалу ғой. Егер де мына умраға қажылыққа кетіп жатқандарды араб құл десе, ол жерге тек қана араб құлдар барады дейтін болса, демек ол өзін араб құл емес, бір мықты адам санап тұр ғой, білімді. Сонда ол тек қана ол Қазақстаннан барып жатқандарды емес, бүкіл әлемнен келіп жатқандарды не деп айтып жатыр ол? Ақымақ деп айтып жатыр ғой енді. Бәрі араб құл деп. Сонда қарасаңшы, бұл ертең ол айтылып жатқан кезде әлем елдерінің алдында ұят қой былайша айтқан кезде. Бәрі ақымақ, ол ғана ақылды болып шығады да сонда. Алла сақтасын, иә. Сондықтан біз мынау кеңірек қарау керек қой былайынан. Қараған кезде былайынан, егер де бүйтіп қарайтын болса, кәдімгі үш апаға ғана қарауыма болады да бүйтіп. Ал алып жіберетін болсам нені көруге болады? Біраз адам бар екен ғой деп. Сол үшін әлемге былай қарау керек қой былайынан да. Бүйтіп кішкентай нәрсемен қарайтын болса, мысалы қараңыздар, бір есік ашасыз, есікті ашқаннан кейін есікті мынанша аштыңыз бас сиятындай, сол есіктің тұсында кімдер отыр соларды ғана көресіз. Бірақ бөлмеге кірсеңіз, бөлмеде кім бар? Мыңғырық адам бар ана жерде. Бірақ есіктен басыңызды сұғатын болсаңыз бүйтіп, алдыңызда кімді көресіз? Үш адам көруіңіз мүмкін. Ал ашқаннан кейін ар жағында адамдар бар. Сол сияқты әлемге де әшейін бір тесіктен қарамау керек қой бүйтіп, кең қылып қарау керек. Ана қазір андай сөзді естіп жатсыздар ғой, көп естіген шығарсыздар. Ауылдан шықпағанның ақылы сол ауылдан аспайды дейді. Ол ауылда отырып алады да андай нәрселер, мысалы кейбір адамдар болады, еш нәрседен хабар жоқ, тек қана жаңалықтан көріп алады да соны кәдімгідей, ана баяғыда андай кісілер бар еді, менің кішкентай сақалым бар ғой енді, менің қасыма келіп, мен ол кісілер білемін, екі ақ жұмысы бар. Азанда сиырын падаға айдап жібереді, кешке қайтып күтіп алады. Бол. Сол кісілер бүйтіп айтатын еді да, мен андай жерде тұрсам, кеше ана жаңалықтар көрдіңдер ма, ана сақалдылар бәрін қамап жатыр екен ғой дейді. Ана маған айтып жатыр ғой енді ол, бірақ өздері сөйлесіп тұр да. Сонда қарасаңызшы, бар нәрсесі сол ғана, оның несі қандай болып тұр? Мынандай болып тұр да, әлемге былай қарау керек қой, бүкіл елдердің барлығы осы қажылық жасап жатқан жоқ па?
Егер тек қана қазақтар келіп жатса, егер тек қана қазақтар келіп жатса, басқалардың бәрі келмей жатса, сол кезде айтса болады да, ей, нағып айдалаға барып отырсың, бәрі өз елдерінде жүр ғой, деп айтса болады да. Мысал да енді. Бірақ бүкіл елді, былайша айтқан кезде, ақымақ санап отыр ғой, бүкіл елдер, бүкіл мемлекеттерді ақымақ санау, ол өте қате нәрсе. Анау бір ұстаз пайғамбар саласын танысып атқан ғой енді бағана Мәдинада деп та, Мәдина қабір бар деп. Сөйтіп бір апа айтады дейді. Оны нақ бол Қазақстаннан әкеп жерлеген бе қа оны? Сол Қазақстан жер жетпей қалды ма деп айтады дейді ол. Сөйтсе пайғамбар саласын қазақ деп ойлап жүрген ғой. Қазақ болған Қазақстанда өмір сүрген. Сөйтіп осы Мәдина әкеп жерлеген деп та. Яғни Меккеде ғана түзу жүру керек та, елге барайын қалай болса солай жүру керек деген сөз емес. Негізгі қажылық дейді. Қажылықтан қайтқаннан кейін басталады дейді ғой. Қажылықтан қайтқаннан кейін осы жерде тұп тура жүрміз ғой қазір, ровно жүрміз ғой, мешітке барамыз, келеміз. Мешітке барамыз, келеміз. Орамалымыз бар. Елге барғаннан кейін де тура сол нәрсені ұстап қалуға әрекет жасайық иншалла. Осы жерде боқтамаймыз мысалы. Осы жерде сақтанып жүрміз ғой барынша. Енді елге барғаннан кейін де сол нәрсені ұстап қалуды Алла нәсіп қылсын. Алланың алдына бүкіл мақсатымызды толық орындаған күйде баруды Алла нәсіп қылсын. Мақсатымызды айқындадық қой. Енді қараңыз да, пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям өзі айтты ғой. Алла куә бол. Алла куә бол деп шүрет айтты ғой. Ертең бізде өміріміздің соңында Алла куә бол деп айта алатындай бір өзімізді тура алып баруымыз керек қой иншалла. Ана намазды орындадық, оразамызды ұстадық, арамнан аулақ жүрдік, халалын жедік, сөйтіп сөйтіп реттеп баратын болсақ иншалла ертең Алланың алдында да жүзіміз жарық болып барады ғой. Иншалла Алла тағала өмірімізді ұзақ қылсын, бірақ сол ұзақ ғұмырымызды сапалы қылып өткізуді де нәсіп қылсын иншалла. Қалай болса солай өмір сүре беру керек деген нәрсе ол болмайды. Алла өмір береді, бірақ соны бізге пайдалы қылып өткізу үшін береді ғой. Соның ішінде қаншама бізге жақсылықтары бар ғой енді. Ризық несібені беріп жатыр, денсаулықты беріп жатыр. Енді иншалла біз Алланың алдындағы міндеттерімізді, құлшылықтарымызды дұрыс орындайтын болсақ, мақсатымызды орындайтын болсақ, біздің өмірге келген мақсатымыз біріншісі не екен қайталап айтайық. Раббымызды танып құлшылық қылу. Одан кейін қосымша нәрселер бола ма екен? Болады, рұқсат. Шариғаттың шеңберінде болса болды. Кез келген нәрсені жасауға болады. Үйлену, көбею, тамақ сатып алу, үй сатып алу, машина, көлік сатып алу. Бірақ адалынан болу керек та. Біреуді қан жалатып жүріп машина алуға болмайды ол. Қалай да мен машина алуым керек деп. Қаншама адамның ақысын жеп бір үй сатып алу емес бұл жердегі мәселе. Адалынан болса екі үй алсаңыз да болады. Алла тағала кез келген нәрсені адалымен жасауды нәсіп қылсын иншалла. Мақсатымыз айқын болу керек, сол мақсатымызды орындау үшін өмірімізді өткізуіміз керек қой иншалла. Алла разы болсын.